Отырар телеарнасына көз тіккен көрермен армысыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшысы Балмаржан Полат қызы Нарбекова. Студиямызға қош келіпсіз, көңілдеріңіз қалай? Рахмет, керемет. Бәрекелді. Алғашқы сауалды осылан бастайықшы. Жастар басқармасына өзіңіз жолай келген жоқсыз, жасыңыздан тіпті студент кезіңізден қоғам белсеніз болды, тіпті жастар орталығын басқарғаныңыз есіңізде. Енді осы патша көлді көрермен қауым, осы ақпараттарды өзіңіз айтып беріңізші. Еңбек жолыңызды қалай бастадыңыз? Ол кезде жасыңыз қаншада еді? Рахмет сұрағыңызға. Еңбек жолымды 18 жастан бастадым. Бірінші курс студенті кезінен бастап, оқу орында өте белсенді болып, Нұр Отан партиясы Жас Отан жастар қанатының төрайымы болып тағайындалып, одан кейін ғылыми жұмыстар жазып, орындар алып келіп, одан бөлек мынау пікірталасқа қатысып, пікірталастан да елбасының кубогын ұтып алып, жаңағы Астана қаласына барып, солай белсенді өмір басталды. Одан кейін жаңағыдай 2010 жылы жастармен үлкен мәселе көтердік. Бізді сол кездегі облыс әкімі Асқар Исабекұлы қолдап, бізге орталық ашып берді. Бүкіл облыстық, аудандық жастар орталықтары ашылды. Жастар басқармасына тағайындалғаныңызға қанша уақыт болды? Бір айдан асты. Бір айдан асты, иә. Айтыңызшы, бір осы мекемеге жаңа басшы тағайындалған кезде жұртшылық бір жаңа бір жүйені, жаңа бір серпілісті күтеді, иә. Ал енді күнгейлік жастардың өмірінде енді не өзгереді? Бізде мөлдір, сіз білес, 800 мыңға жоқ жас бар. Оны бір күнде өзгеріп тастау мүмкін емес өмірін. Біз тек себепкерміз. Ол біздің оңтүстік Қазақстан облысында 300-ге жуық жаңағы жастарға қызмет жасайтын азаматтар болса, 800 мыңға жоқ жастарға бәріне жете бермейді, білесіз. Сондықтан жастардың тыныс-тіршілігін жақсартатын үлкен-үлкен жобаларымыз бар. Жұмыспен қамту мәселесі, мамандықты дұрыс таңдау мәселесі, жаңағыдай психологиялық зардап шеккен жастарымызға көмек сияқты үлкен-үлкен жобаларымыз бар. Соларды іске асыратын боламыз. Ол біздің айырмашылығы, көп іс-шараларымыздың жаңағыдай көп азаматтарды жинап алып, концерт, олардың барлығы өте береді, бірақ дегенмен проблемасы бар жастармен әрқайсысымен жұмыс жасайтын боламыз. Бәрекелді. Қымбатты көрермен қауым, студия қонағына қояр сауалыңыз болса, немесе айтар қандай да бір ұсынысыңыз болса, жастар өміріне қатысты сауалыңыз болса, хабарласыңыздар дейміз. 21-44-50 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Проблема деп қалдыңыз, иә? Өзіңіз басқармаға келген күні жастардың ең алдымен қай мәселесімен таныстыңыз? Алдағы уақытта жастардың қай бір мәселесі өзінің шешімін табатын болады? Бірінші келген күннен бастап жалпы жастар саны, жастар немен айналысатын туралы мәлімет зерделеу бойынша тапсырма берілді. Облыста бізде 800 мыңға жас болса, құқық бұзушылық мәселесі, суицид мәселесі, ерте жүктілік мәселесі, жастардың денсаулығы, жастардың жұмыспен қамтылуы, жастардың жаңағы баспаналы болуы деген сияқты өзекті мәселелермен таныстық. Мүмкіндігінше жастардың проблемасын азайтуға атсалысатын боламыз. Себебі проблема өте көп. Құқық бұзушылық бойынша да, сіздер өздеріңіз білесіздер, құқық бұзушылықта мектепте көшбасшы болған азаматты жақсы жаққа қарай, мына қоғамға бетін бұратын болсақ, олардан керемет көшбасшылар шығады. Сол бірінші жұмысымыз сол деп ойлаймын. Біз қазір көптеп бұрынғы Жас Отан жастар қанаты, студенттер альянсы, жастар конгресі деген сияқты біздің кезімізде болған жақсы саяси мектептер болды бізге. Сол сияқты жастарды тәрбиелейтін, қоғамға әсерін тигізе алатындай жастар тәрбиелеуіміз керек. Сол үшін жастар орталықтарының жанынан жаңағы мектептер ашылады. Сөзіңіз аузыңызда, арнамызға хабарласып отырған көрерменіміз бар екен. Сәлеметсіз бе, тікелей эфирде тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз, сұрағым бар еді мен. Сауалыңыз жолдай беріңізге болады, мархабат. Жалпы Балмаржан ханым жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарманың басшысы болып келді ғой, алдағы тың жобалармен бөлісіңізші, қандай жоспарлар бар? Хабарласқаныңыз үшін рахмет. Алдағы тың жобаларымыз облыс әкімі Жансейіт Қансейітұлы бізге үлкен тапсырмалар берді. Бұл жастардың уақыты тиімді пайдалану тиіс. Адамның қолы неғұрлым көп бос болса, ол адамның ойына көптеген арам ойлар кіріп, жаңағыдай уақытын дұрыс пайдаланбауы мүмкін. Сондықтан осы жастардың уақытын тиімді пайдалану бойынша
көптеген жазғы лагерлер, еңбек лагерлер ұйымдастырылатын болады. Бұл аудан қалалар, жастар орталықтары басшыларына тапсырма берілді. Әлеуметтік салынып атқан нысандар әр елді мекендегі ауылдағы кемінде 50% жастармен қамтылуына әрекет жасауымыз қажет. Одан бөлек құрылыс нысандарында кәсіпкерлік басқармасынан қазір меморандум жасалынып жатыр. Жастардың практикасын біздегі үлкен-үлкен кәсіпорындарда тәжірибелерін өткізетін болады. Одан бөлек біздің жастар орталығы жанынан үстел теннисінен тегін ойнайтын уақыт бар. Келіп ойнауға болады, одан кейін сурет салу, жас ақындарға арналған клуб деген сияқты көптеген жұмысын жасайды. Бәрекелді, арнамызға қоңырау түскен екен, тыңдап отырмыз сізді. Алло, саламат па? Айта беріңіз, сауал жолдай беріңізге болады. Мен мына Мәскеуде құқыққа болған жастардың қандай көмек көрсетіп жатырды, осы жастар орталығы соны біліп жүрді. Қайдағы? Сауалыңызды қайталап жіберсеңіз. Мәскеуде құқыққа болған жастардың қазіргі өміріне қалай көмектесіп жатыр жастар орталығы, сол жайлы біліп кетеді. Сауал түсінікті ғой. Түсінбедім, Мәскеуде. Сауалыңызды қайталап жіберсеңіз. Қазіргі қоғамда көп талқыланып жатқан құқықтағы өмір, яғни Мәскеуде құқықта болған жастарға жастар орталығы қандай көмек көрсетіп жатыр, сол жайлы білгім келеді. Сауал түсінікті ғой. Сауал түсінікті. Бізде конституция бар, заң талаптары бар, заңға сәйкес жұмыс жасайтын әр құқық қорғау органдары, мемлекеттік органдар бар. Оның ішінде біздің жаңа басуға алатын мәселеміз бар, басуға алмайтын мәселелеріміз бар. Сондықтан сіздің мәселеңіз бойынша біздің оңтүстік Қазақстан облысынан Мәскеуде құлдықта болған жастар туралы мәліметпен айналсақ, бізде менің білуімше ондай мәлімет жоқ. Оңтүстіктің жастары ол жерде тізімде жоқ. Ресми тіркелген жоқ дейсіз ғой. Айтыңызшы, дәл осы орайда мынадай сұрақ туындайды. Осы жастар басқармасының қызмет құзыреті қандай? Дәл осы басқармада қанша адам жұмыс жасайды? Қандай мамандар қызмет етеді? Өте орынды сұрақ. Жастар саясаты, жастар саясаты жөніндегі басқармада 12 азамат жұмыс жасайды. Басқармада мемлекеттік қызметте. Жаңа жастар орталығында бізге қарасты мемлекеттік мекемеде штат бойынша 47 азамат жұмыс жасайды, оның 27-сі жаңа жастарға қызмет көрсетеді. Бізде жоғарғы арнаулы оқу орындарымен жұмыс жүргізу, қоғамдық бірлестіктермен жұмыс жүргізу бөлім және ұйымдастыру бақылау бөлімі бар. Барлық осы жастар орталықтарының жұмыстарын ұйымдастыру. Ал жастар орталығында талантты жастарды қолдау бөлімі, жұмыспен қамту бөлімі және талдау мониторинг бөлімі, одан бөлек психологиялық көмек көрсету бөлім деген үлкен бөлім жұмыс жасайды. Ал бүгінде жоғары оқу орындарында қанша студент бар? Сондай ақ жұмыссыз жүрген, жаңағы қоғамды жауыр еткен мәселе ғой, жұмыссыздық пен баспана мәселесі, иә? Дәл осы проблемалардың шешілуі қай деңгейде? Жұмыссыз жүрген жастар бойынша жаңа сөзімде атап өттім, жазғы демалыстарын пайдалануда және жастар тәжірибесі бойынша жастарымыз направлениемен жұмысқа барып, сол арқылы жұмысқа тұрватыр. Өз мемлекеттік бағдарламалар бар, ол бағдарламаларды түсіндіріп, жастар орталықтары, жұмыспен қамту орталықтарына жіберіп отырамыз үнемі. Одан бөлек жасыл ел бағдарламасы бойынша жазғы 3 айда бізде 1273 адам жұмыспен қамтылады. Одан бөлек құрылыс жасақтары Мұхтар Әуезов атындағы оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінен 600 студент жазғы демалыстарында жаңағы жұмыс жасайды. Және аудан қалалардағы барлық салынып жатқан әлеуметтік нысандарда жұмысшы жастар жазғы еңбек лагерлері барлық аудан қалада ұйымдастырылады. Көбіне қоғамдық пікірлерде мынандай пікірлер туындайды. Осы қала орталығындағы жастар жұмыспен қамтылады, белсенділік танытады деген сияқты. Ал аудандағы жастарға қаншалықты көңіл бөлініп жатыр? Аудандағы жастар, аудан орталықтарындағы жастарға жақсы көңіл бөлінген осы уақытқа дейін. Мен алдыңғы есебімде де айтып өттім, елді мекендегі жастар көбісі назардан тыс қалып қойған. Оның жасыратын ештеңкесі жоқ. Мынау жақсы көшбасшылықпен, жақсы білім алып жатқан жастар алдыңғы этаппен жұмысқа тұрып, отбасын тауып, өзінің мамандығын тауып, жақсы алып кетсе, ортаңғы буын да жаңағы артынан еріп келе жатыр да, ал мынау сабақ оқымаған кезінде ата-анасын тыңдамаған балдарымыз өкінішке орай сол неде қалып қойып жатыр. Осы құқық бұзушылықтың алдын алу, жастарды жұмыспен қамту, барлық мәселе мамандық таңдауға кеп тіреледі. Техникалық мамандықтар ауылдарда, ауыл-ауыл елді мекендерде маман жетіспейді деп жатады. Ал жастар жүреді сол жерде жұмыссыз. Сондықтан әр жасқа біз тапсырма берілді аудандық жастар орталықтарына тізім жасақтау бойынша.
мамандығын таппаған, өмірде өзінің жолын таппаған, маргиналды жастарымыз бар, одан бөлік, сол кісілердің азаматтарын тізімі жасақталып жатыр, оларға психологиялық көмек көрсетіледі, олар жаңағыдай біздегі мектептер бар, кәсіпкерлер мектебі бар, сол жерлерден оқытылады, егер де кәсібін ашатын болса, ал жұмысқа тұра мамандық алам десе, ол кісілердің өздерінің қалауы бойынша техникалық колледждерге білім алуға бақтаймыз. Ал мүмкіндігі шектеулі жастарға қаншалықты көңіл бөлініп келеді? Енді мүмкіндігі шектеулі жастармен біз үнемі жұмыс жасаймыз, есігіміз ашық. Біз кеше ғана 1 маусым күні бәріміз бірдейміз, кемсітуді білмейміз атты жастар орталығын ұйымдастыруымен қылқалам шеберлерінің несі өтті, байқауы өтті. Одан бөлек ертең Астана қаласына экспоға бірталай азаматтарды жаңағыдай таланты, дарынды арасында өмірге деген құштарлығы мықты жастарымыз өте көп олардың арасында, соларды қосып Астана қаласына жаңағыдай туған жер бағдарламасы аясында экскурсияға апарып келеміз. Ол азаматтар да бар оның ішінде. Жастарды өзіңіз бастап барып келесіз, иә? Жастарды өзім бастап барам. Іске сәт дейміз. Осылай арнамызға арнайы келіп, алтын уақытыңызды бөліп келіп, жастардың бүгінгі тыныс тіршілігімен етене таныстырғаныңыз үшін сізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Жұмысыңызға тек қана табыс, сәттілік, серік болсын. Оңтүстік Рабат газетінің жаңа нөмірін Оңтүстік Рабат газеті және Отырар телеарнасының атынан қабыл алғайсыз. Қымбатты көрермен қауым, естеріңізге сала кетейік. Бүгін біздің студиямызда қонақта облыстық жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма басшысы Балмажан Полатқызы Нарбекова болды. Арнада қалыңыздар.